Бүгінгі бала ертеңгі ел болашағы. Жас ұрпақтың жарқын өмірін қалыптастыру ол әуелі ата-ананың жауапкершілігінде. Елімізде әрбір баланың оның ішінде көп балалы отбасынан шыққан ұл-қыздардың алаңсыз өсуіне мемлекет тарапынан барынша жағдайлар жасалуда. Қазір Тараз қаласында 8153 көп балалы ана бар. Оның ішінде 3204 ана алтын алқа мен күміс алқа иелері. Аталған тізімдегі және көмекке мұқтаж жандарға биылғы жылдан бастап президент тапсырмасымен арнаулы әлеуметтік көмектер берілуде. Сонымен қатар оларды жұмыспен қамту мәселесі де жыл санап оң шешімін тауып келеді. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, Тараз қаласында арнаулы әлеуметтік көмек алуға 12894 отбасы ниет білдірген. Олардың тұрмыстық жағдайы зерделеніп, бүгінде 7598 жанұяға 3 миллиард 27 миллион теңге тағайындалды. Ағымдағы жылдың 26 тамызында атаулы әлеуметтік көмекті тағайындаудың ережесіне толықтырулар енгізілді, өзгерістермен толықтырулар. Ол жерде нақты айтылған тұрақты атаулы әлеуметтік көмекке жүгінген жағдайда тұрақты мекенжайы бойынша тіркеу міндетті түрде болуы тиіс. Тұрақты тіркеу болмаса да, уақытша тіркеу болса, онда 6 ай мерзім ішінде ол уақыты өту керек. Өйткені бүгін келіп тіркеледі, ертең жәрдемақы тағайындалған қайтадан шығып кетпес үшін сондай талап қойылып отыр. Аталған көмекке лайықты деп саналғандардың бірі Қалымбетовтар отбасы. Отағасы мемлекеттік көмекке ғана қол жаймай, балаларының рызығы үшін күн түн демей түзде жүреді. Ал алтын алқа иегері Ардақ Жантаева балалардың қамын жасап, үйде ұл-қызының тәрбиесімен айналысады. Жеті баланы мәпелеп отырған жанұя көп балалы отбасыларға көрсетілетін көмектің барлығы қол жетінді дейді. Сақтың бәрі жасалып жатыр, оны жоқ деп, жоқтың қасында деп, мен бала тудым, маған өкімет беру керек деген ол міндетті емес деп ойлаймын. Балан дүниеге алып келгеннен әрбір ата-ананың парызы, борышы деп ойлаймын. Сол балаға жақсы тәрбие беріп, сол ұрпағымызды қоғамда бір тетігін табатындай азамат ретінде тәрбиелеу, біз балаларға мысалы қоғамда болған кикілжін жағдайды көрсетпей, жақсы жағын бойына сіңіруіміз қажет деп ойлаймын. Сол кезде ғана біздің мемлекетімізде жаңа отбасы құндылығы деп жатырмыз, мемлекетіміз жақсы мемлекетке айналады. Ол біздің мемлекет ұрпақ, ол біздің болашағымыз. Арналы көмек шынайы мұқтаж жандарға ғана беріледі. Мәселен, Қадыровтар отбасында да 7 бала бар. Олар бұл жәрдемақыны алмайды. Бермедің деп ешкімге өкпе артпайды, есесіне ел қатарлы еңбек етіп сүйікті істерімен айналысуда. Биылғы жылға мына шыққан жарға байланысты көптеген берешектер өтелді. Көп балалы отбасыларға көптеген жағдайлар, қамқорлықтар жасалды. Аллаға мың да бір шүкір. Ешкімге тәуелді емес, біз тәуелсіз мемлекетте өмір сүріп, тәуелсіз азаматтарды тәрбиелеп жатқанымызға өте қуаныштымыз. Биыл сондай-ақ президент жарлығымен 500 мыңға жуық қазақстандықтың банк алдындағы берешектері өтілді. Бұл қолдауға 39233 жамбылдық қол жеткізді. Оның басым бөлігі көпбалалы аналар. Отбасылық құндылықты қалыптастырудың жарқын үлгісін көрсетіп отырған аналар қолдауларға дән риза. Нұрлан Әбдікәрім, Азат Байтемір, 77 News.